Ерғали Әбдірайымов оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданында дүниеге келген. Еліміздің сүйікті топтарының бірі Жігіттер квартетінің продюсері. Жас дарындыларға қол ұшын беремін деп продюсерлікке ойда жоқта келдім дейді. Бүгінгі таңда өнер әлемінде өзіндік орны бар продюсерлердің бірі. Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Эфирде Self-Made бағдарламасы. Бүгінгі біздің эфиріміздің қонағы белгілі продюсер Ерғали Әбдірайымов мырза. Қош келдіңіз, Ерғали мырза. Саламатсыздар. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өте жақсы. Ерғали мырза, сіздің есіміңізді естіген кезде бірден Жігіттер квартеті бәрінің көз алдына елестейді. Осы Жігіттер квартетіне қалай продюсер болдыңыз? Осыған қалай келдіңіз? Қазіргі шақта бізге 10 жігіттердің құралғанына 13 жыл болды. 14-ші жыл кетіп бара жатыр. Алла қаласа 2018 жылы 15 жылдықта да өтеміз деген ниетіміз бар. Енді 13 жылдың көлемінде біраз уақыт өтіп кетті. Дегенмен енді айтып келатырмыз, сол уақыттың арасында да қалай құралғанымызды, қалай неғанымызды тағы бір айтып өтейін. Негізі жігіттердің ішіндегі Бағлан Әбдірайымов менің туған ағамның баласы, ең үлкен баласы. Енді осы мен осында өзімнің жаңағы бизнесім бар, кәсібім бар, осында жұмыс істеп жүрген кезде енді өзім Түлкібас районынанмын, оңтүстік Қазақстаннан. Барған сайын жаңағы анасы болғаннан кейін мақтанып айтады ғой, мен балам өлең айтып жүр, осында айтып жүр деп. Мен айтамын, енді өлең айтса әр қазақ айта береді ғой өлең деген оймен жүре бергем. Бір күні бір сол Алматыдан қонаққа барып қалдым да Шымкентке. Сонда Шымкентте бір жиында жаңағы төрт жігіт келіп сол жерде өлеңдерін айтып неғылған кезде бір көңіліме бір жылы бір әсер берді да, осы болайын деп тұрған әншілер ғой деген сияқты. Енді басында да ол жігіттерді мен алып келіп соларға продюсер болайын деген ондай ой жоқ, потому что неге десеңіз, мен өзім заң саласын бітіргем, ол продюсер не екенін де білмеймін ол кезде. Алшақсыз одан, еш нәрсе білмедім. Менің ойым тек қана сол жігіттерді осы Алматыға қол үшін берсем деген сияқты, бір көмектесіп берсем деген сияқты басында сондай ой болған. Сонымен осында алып келдім. Алып келгеннен кейін барып оның жаңа машақаты көп екен. Ол бірінші машақаты жаңағы барлығын оңтүстік Қазақстанда университетте оқиды, анау мында деген сияқты. Барлығын сол жақтан шығарып Алматыға алып келіп университетке келіп басқа университетке тапсырдық, үшінші курстан бастап. Олардың жаңағы тұратын жері бар деген сияқты, киінетін киімі бар, тамағы бар, оның бәрі қарақасаңыз бәрі қаражатқа кетіп тіреледі ғой. Оны кезде алдын ала оны сезінбедім де, келген көмек берейін деген сияқты ойменен алып келдім. Сосын жаңағындай жұмыс бастап кеткеннен кейін барып біраз қиналдық. Қиналғаннан кейін енді артқа қарай жол жоқ, жүре алмаймыз. Неге десеңіз, енді олар сабақтарынан шығарып алып келіп нерге әкеліп тастап кеткеннен деген қарабет боламыз ғой. Өзіміздің жеңгеміз айтпай ма, мынау не істеген деген сияқты, қайным ау деп баламды үйімнен алып кетіп қалаға апарып жеңгемнің алдында қарабет боламын ғой. Сонымен әйтеуір шешінген судан тайынбас дегендей сол бағытта ақырындап жұмыс істей бердік. Алланың қалауымен жаңағы көмектесе адамдар шықты, жаңағы 1-3 жылдан кейін деген сияқты. Сонымен әйтеуір продюсерлікті ақырындап жаңағы практический дейміз, оқыған жоқпыз ғой енді. Мен де тем более жаңағы мен өзім бұл салада жұмыс істе, өнер саласында жұмыс істемегеннен кейін барып маған басында шынымен қиын болды. Енді өнер саласында өзім әнші болып жүрсем, или болмаса бір телевидение істеп жүрсем, маған как-то жеңіл болар еді. Ондай болған жоқ, мен бұл саланы вообще білмеймін. Келдім де кірдім, кіріп алдым да сонымен әйтеуір етіміздің тірлігінен әйтеуір қандай да бір уақытта передачалар бар, соған кіруіміз керек, кіру үшін не істеуіміз керек деген сияқты. Ол передачалардың өзіне жаңағы кіру қиын да, соның өзіне әйтеуір көзін тауып сол передачаларға қатысып ақырындап халықтың бір алдында шығып өлең айтып, ең алғаш жаңағы республика сарайында ол деген жігіттерге қандай қуаныш десеңіз, мысалы ең алғаш өлең айтқан кездері сол жерде. Сөйтіп халыққа танылдық, халық жаңағы бір дегеннен халықты бір жылы лебізбен жігіттерді қарсы алып, сондай бір ол кездерде мындай топтар көп болған жоқ, ол кезде Музарт болатын, сондай бір АБК алдында болған, сондай болып жүрген тұғын. Жігіттер шыққан кезде халық бір дегеннен жаңағы жылы лебізбен қарсы алып, сонымен ақырындап жұмысымызды күннен күнге жаңағы клипімізді басқаша түсіріп, жақсы әндер жазып күннен күнге таныла бастадық. Енді сол танылғаннан келе жатырмыз ғой, Құдайға шүкір. Арман ай тым алысқа, әкеттің ау сен мені, қайғыма қуаныш па, әуре боп жүрмін бәлде,
Ал енді Ерғали Мырза, бүгінде топта қандай жаңалықтар болып жатыр? Көрерменде қандай жаңалықтарыңызбен қуанта аласыздар? Сол жайында айта кетсең. Қазіргі шақта осы бір айдың көлемінде болды. Ана туралы жаңадан бір клип түсірдік. Телеарналардан біразынан бердік. Тақыласа, айланып жатыр, халық көріп жатыр, оң бағаларын беріп жатыр. Ана туралы дегенде бізде енді бір ана туралы біздің 5-6 ән бар. Оның ішінде бір 3-4-теуі жаңа анаға ана туралы клип бізде. Оның көбісі жаңағы елдер тапсырыспен жаңағы бізге анамыз туралы осы ән шықса, біз соған жігіттер орындаса сол ән деген сияқты өздерінен ұсыныс келіп жатады. Неге десеңіз, сол соған жігіттердің жүрегі мұр жақынырақ шығар, сондай әндер орындағанға сол жағынан қалай жақсы көргеннен кейін жаңа ана туралы осындай клип түсірсеңдер деген бір ұсыныс болған. Сол клипті қазір түсіріп халыққа ұсынып жатырмыз, жақсы-жақсы бағаларын беріп жатыр. Асыланам, ғасыранам, сен аман бол. Асыланам, сен қуанып, жүрсен шалқып, бақыт деген осы маған. Одан бөлігенде, біздің енді өнерде жүргеннен кейін бірінші жаңағы неге қоятынымыз ән ғой, әндеріміз күнде жазып жатырмыз. Халыққа ұнайса деген әндер, сөз не, мәтін не қарап деген сияқты жақсы-жақсы әндер жазып жатырмыз. Біздің енді көбінесе жүрегімізге жақын әндер сол вальс мәтінді әндер деп айтамыз ғой, жүрекке жақынырақ. Жылдам әндеріміз де бар, енді қазақ болғаннан кейін енді тойшыл халықпыз ғой, тойға да жазып жатқан әндеріміз бар, онсыз болмайды. Бірақ дегенменен жаңағы сөзіне, әннің мәтініне көп мән береміз. Неге десеңіз, жаңағы біздің көп әндер күндегі осы өмірде болып жатқан құбылыстардан алынып жататын жаңағы әндер, сөздер сондай. Неге десеңіз, біріншіден жұлдыз туралы или болмаса бір ай туралы бір ән шығарсаң, оны бір 100 адамның біреуі екеуі ғана түсінуі мүмкін, қалғаны түсінбеуі мүмкін. Сол үшін жаңа күнделікті осы ортада қарапайым халықтың арасында күнделікті болып жатқан дүниені соны біз халыққа жеткізуге тырысамыз көбінесе. Осы мен продюсер боламау деген сәтте өз-өзіңізге сенімсіздік болды ма, қорқыныш болды ма? Мен жаңада айтып отырмын ғой, бірінші ең басында өнерге осы продюсерлікті бастаған кезде мен продюсер боламын деп ойлаған жоқпын. Бірақ дегенмен менде жаңағы мінез тұр болды да, сондай бір артқа қарай жаңағы шегініш жоқ, жол жоқ. Артымызда Москва дегендей баяғы. Неге десең, жаңағы балалардың бәрін алып келіп алып, оны қай бетімен алабыратын қайтарам елдеріне деген сияқты ой келді. Мен ойым тек қана осы жігіттерге көмек берсем, осыларды аяғынан тұрғызып берсем деген ой болды. Бұлардан бір продюсер болып, бұлардан бір қаражат табайын, мен бір елге танымал болайын деген сияқты менде ешқандай ондай ой болған жоқ. Сол ниетім сол түзуінен шығар, жаңағы бір алла әр адамға бір өзіне бір бұл өмірде жаңағы нәсібін теріп беріп қояды ғой, сол сияқты сол мен сол ниетім дұрыс болғаннан ба, осы қазіргі шаққа шейін Құдайға шүкір қазір жігіттермен жұмыс істесіп келе жатырмыз. Басында әлбетте жаңағы қиыншылықтар болады деген сияқты, 4 жігіт болғаннан кейін қазіргі шақта қарап отырсаңыз бір үйдің 2 адамы бір бірімен ұрысып жатады, туғандар мысалы да десеңіз, ал енді 4 үйдің 4 звездасын қойып қойып бір жерге ұстап отыру өте қиын нәрсе негізі де. Ол менің мысалы біреуі інім болса, қалғандарымен туған інім емес деген сияқты. Солардың бәрін ауыз біршілігін келтіріп, ауыз біршілік, оның үстіне жаңағы бір бірімізге түсініп деген сияқты, оның бәрі біраз уақыт өтетін дүние де. Қазіргі шаққа шын, қазіргі шақта енді Құдайға шүкір бәріміз бір бірімізді түсінеміз, бір қарағаннан не айтайын деп тұрғанымызды білеміз деген сияқты, өзіміздің қыр-сырымыздың бәрін біліп аламыз. Бірақ енді оның продюсерліктің арасында жаңағы қиыншылықтар неше түрлі болады ғой, енді оны атап өтсек қазір біраз уақытымыз жетпей қалатын сияқты. Бірақ дегенмен осы шақта біраз қиыншылықтар болды. Оның арасында бірақ ол да әрбір адамда болады, яғни қиыншылықтар әлбетте ол қаншама адаммен жұмыс істегеннен кейін жігіттердің арасында алдында Еркін Нұржанов кеткен уақыттар болды. Ол кезде қалай болады екен енді деген сияқты, жігіттеріне жаңағы есеңгіреп қалай болады енді деген сияқты, үшеуміз шыға береміз ба, әлде басқаша істейміз деген сияқты. Енді ол кезде де жаңағы бізге бір қорқыныш болып, енді қоя салайық деген сияқты ондай ешқандай бір жүректе сезім болған жоқ. Біз енді
бастағаннан кейін орнына басқа жігітті алайық, ода тұрған ештеңе де жоқ. Қазіргі шақта деген не ол? Бір әншіні ауыстырып, орнына қайтып қою деген қазір мысалы шашкі мен шахмат ойнап отқан сияқты болып қалды қазіргі кезде мысалы қарапсыз. Ол кезде сондай сезім болды да, қалай істейміз деген сияқты. Бірақ дегенмен еш нәрседен қылжынбадық, ары қарай жұмысымызды істеп кете бердік, орнына жаңа мырзаханды алдық. Сөйтікті алған бағытымызды алда қойып, ақында жұмысымыз істеп әрі қарата жүре бердік дейсіз ғой, иә? Продюсер болу үшін қандай қасиеттер болу керек? Менің ойыммен де, менен топпен жұмыс істеп жүргенін айтып отырмын да, адамның қасиеті біріншіден болса ол адамды басқара білу керек сияқты. Әрине. Өзіңіздің жаңа қол асыңызда істеп жүрген жұмыс жігіттермен болсын, қыздармен болсын, жаңа солар басқара біліп, олармен жаңағы ара қатынас дейміз ғой, сіз бізді келтіріп, енді адам болғаннан кейін ол бір жылдан кейін адам жұлдыз болғаннан кейін оның көзқарасы өмірге басқа болады. Әрине. Сол кездерде жаңағы оған түсіндіре біліп, жаңағыдай бұрысса мына жаңағы бір жерге бір әкім болып отырсаң, ертең ол әкімдік орнынан босайтыныңды жаңа ұмытып кетпе деген сияқты. Иә, әртүрлі жағдайлар болады. Сол сияқты жаңағы жаңағы әнші менен продюсердің арасында бір біріне деген сенімдік болу керек. Алдыға қойған бағыттарын бірге ауыз біршілікпенен сол бағытқа жету, сол салада көбірек жаңа жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Ал ол үшін енді қалталы болу маңызды ма? Продюсер болу үшін? Меніңше қалталы болу керек, онсыз болмайды. Неге десеңіз, ол қайда барсаңыз да қаражат. Киім кисеңіз де, тамақ ішсеңіз де, әрбір жасаған қадамыңыз бар. Клип түсірсеңіз де, ән жазсаңыз да, біреуден ән алсаңыз да, барлығы қаражат кеп тіреледі. Қаражатсыз ешнәрсе болмайды. Енді қазіргі ол кездегі менің қазіргі телевидение саласын салыстыруға болады да, ол кездерде қай каналға барсаң да ақшасын төлеп өзің клипіңді беру керексің. Бұл мысалы өздерінің пакеттер бар, бір айға осынша доллар, 15 күнге осынша доллар деген сияқты да. А қазіргі кезде енді жаңағы әншілер менен телевидениенің арасында келісімшарттар бар деген сияқты. Сен маған жаңа клипіңді бересің, сосын жаңағы үстіне жаңа өздерінің түсірген концерттерің бе, концерттерін беріңдер. Мында біз бір-бірімізбен жаңағы сондай бір неменен алма кезекпен жұмыс істеуге болады да. Кейбір жаңа каналдар бар, жаңағы тегін айландыратын қазір мысалы құдайға шүкір біраз каналдар бар. Оның бәрі жаңағы қазіргі әншілерге әжіп түрім жаңағы көмек. Бірақ дегенмен қаржы ол әлбетте керек, қаржысыз нәрсе болмайды. Контрактқа келсек, контрактың маңызы қаншалықты зор продюсерлердің арасында? Продюсер мен әншінің? Кейбір продюсерлер олар контракт жасамайды мүлдем. Сол қандай опық жеп жататқан жағдайлар бола ма одан? Мен өзім тәжірибем бойынша, біз біріншіден жаңа қазақпыз да, қазақ деген ол адам болғаннан кейін бар, соның ішінде жаңа мұсылман болғаннан кейін біз бір-бірімізге кішкене сеніммен қарауымыз керек, әнші де, продюсер де бір-біріне деп ойлаймын да. Екіншіден жаңағыдай біз құқылы мемлекет болғаннан кейін бар, бұл контракт керек негізі. Бірақ керек болғанменен де ол контрактыменен мысалда істемеймін деп тұрған адамға сен мен істемесең соттатамын, мен сені үйтем деп біреуді қинап, біреуді мысалы ұрып, соғып, ешкім істете алмайтын жұмысты қарап отырсаңыз да, ол жаңағы адамның адамгершілігі де ол жерде екінші неге деңгейге кетіп қалады да. Сол үшін жаңағы адамның арасында бір біріне түсініспеншілік болу керек. Бірақ дегенменен енді кейбір әркім әртүрлі ғой, ол психологияға байланысты. Кейбіреулер жаңа контрактіден қорқуы мүмкін, құрсын контрактым бұзылып кетсе мен бірдеме қойып жіберуім мүмкін, сотта жіберуім мүмкін деген сияқты, маған штраф салдыруы мүмкін деген сияқты. Бірақ дегенменен, бірақ біздің арамызда да жігіттерменен алдыңғы жылдары бізде болды контракты, бір 4-5 жылдың көлемінде ма сондай болды. Одан кейін барып уже біздің арамызда контрактінің уақыты өтіп кеткеннен біз уже ары қарай өзіміз жұмысымызды істеп жатырмыз. Неге десеңіз, создырған жоқсыздар, біз ешқандай ешнәрсе создырмадық та. Неге десеңіз, біз енді былай орысша айтқанда бір коллегияға түсіп алдық та, бір бірімізге біз керекпіз. Сенім бар, бір бірімізге керекпіз. Мысалы жігіттердің істейтін жұмыс көп, жұмыстар мысалы мен істеймін деген сияқты, баратын жаңа жиындары болсын, баратын жаңағы сұхбаттары болсын, қай жерге концерті бар, ол жағынан жігіттер қиналмайды. Бұл маған сеніп алған, потому что мен сол жұмысты мен өзім атқарамын. Кіммен қайға бару керек, қай жерге барып мысалы жиынға барса қай жерде жатады, қандай тамақ ішеді, қандай машинамен алып барады деген сияқты бәрін мен дайындап қоямын. Бәрін өзіңіз істейсіз.
өзім істеп дайындап қоямын. Ол жігіттерге мысалы ыңғайлы. Әрине. Ол деген біріншіден бір-бірімізді түсініскеніміз, екіншіден ол әлбетте продюсер деген керек ол. Неге десеңіз, енді көп әншілер тауып атқан қаражаттары сол мен өзім ойым тойдың арқасында, концерттің арқасында. Ол мысалы әнші барып көшеде өзінің афишасын іліп бір жерге барып договор составить етіп, или болмаса бір тойдың иесі звондап, айналайын, мен бір жақсы бір жиын жасап отыр едім, келіп десе соған келіскеннің өзі мысалы да ол дұрыс емес деп ойлаймын. Мысалы әнші менен мысалы екеуінің арасындағы мысалы анау айтады мысалы 5000 доллар бер дейді, анау айтады жоқ 5000 бермеймін 3000 берейін десе арасында бір дұрыс түсінбеушілік болып қалады. Ондай кезде әлбетте мысалы жаңа продюсер келісу керек. Мұндай жерде жаңағы ол әншілердің өздерінің істейтін жұмыстары бар, өздерінің жұмысын атқарып отыру керек, продюсер жаңа өзінің жұмысын атқарып отыру керек. Басқа бір жас әншілермен айналысу, басқа бір жаңа жобаларды продюсировать ету деген өзіңіздің ойыңызда бар ма болашақта? Әлбетте бар. Ол бір тек қана мен жігіттермен ғана жұмыс істеген жоқпын. Ол кезде жаңа Асқар Жүнісбек деген біздің продюсер орталықта жұмыс істеді, Жалын тобы жұмыс істеді. Сосын келіп Болатбек Досыбаев бізбен бірге осы орталықта жұмыс істеді. Олармен біздің контрактымыз бітті. Контракты біткеннен кейін барып, мен өзім оларды ақындап, келісім шартты уақытсыз біткеннен кейін барып, олардың өздерінің жолдарын көрсетіп, мына Жалын қазір Астанада, Асқар Алматыда, Болатбек Алматыда, ары қарай өздерінің жұмыстарын атқарып жатыр. Сондай жұмыстар. Ал енді болашақта дегеніңіз, ондай менде ой бар. Енді бір тек қана жігіттермен ғана деген сияқты бір шектеліп қалмай, басқа топ или болмаса жеке әнші дайындау ниетім бар. Ол неге десеңіз, тек қана жігіттермен шектеліп қалғым келмейді. Екіншіден жаңағы 15 жыл бұрын шыққан жігіттердің ол кездегі жаңағы халықтың сұранысы басқа болған. Қазір енді 15 жылдан кейін басқаша халықтың сұраныстары бар. Қазіргі заманға сай басқа топ болсын, жеке бір әнші болсын, дайындау бір ойымда бар. Неге десеңіз, қазір 15 жыл өткізіп алсақ, содан кейін барып ақырындап бір сондай бір жобаны ойлап отырмын. Оның болашақтың еншісінде енді. Аға, енді қыздармен жұмыс істеу сіздің ойыңызда бар ма? Топтармен, мүмкін жеке әншілермен? Мен енді өзімде қыздармен жұмыс істеу ойымда жоқ. Қыздарға деген бір ешқандай нем жоқ, бірақ деген маған ыңғайлы жаңа жігіттер де. Жігіттер. Енді жігіт болғаннан кейін кейбір жерін ұрсып айтасың, кейбір жерін түсіндіріп айтасың деген сияқты. Ары бері алып жүргеніңе де өзіңмен бірге жаңа ыңғайлы жаңа бала да. Қыз бала, енді ол өскеннен кейін бар, әкесі бар, шешесі бар деген сияқты. Жігітте пайда болады, ол әртүрлі көзқарас болады деген сияқты. Мен өзіме жаңа ыңғайлысы жігіттер сондай бір ыңғайлы болады негізі жұмыс істеген. Продюсер деген атқа келсек, яғни бейнебаян, репертуар, киім таңдау болсын. Барлық жағына келген кезде бәрін өзіңіз алып жүресіз. Осымен топтың ішіндегі жігіттердің келіспей қалатын жағдайлары болды ма? Сол жағдайлардан қалай шығасыз сіз? Жоқ, біз негізіне клип болсын, киім болсын, ән таңдау болсын, біз бәрімізді бірге таңдаймыз. Бірге отырамыз. Бірге отырамыз. Мына киім қалай болады, мына киім қалай болады. Мысалы бір дизайнерге мысалы 2-3 киім түсірсең, ол бір-біріне ұқсастық пайда бола бастайды. Неге десең, жаңа аранжировканы бір аранжировка жасай берсеңіз, өңдей берсеңіз, ол жаңа бірінші ән, екінші ән бір-біріне ұқсайды. Неге десеңіз, ол бір қолдан шығып атқаннан кейін барыпты. Сол үшін жаңағы біз бірге ақылдасып, бұл киімді мына дизайнерге берейік, мынаған берейік деген сияқты. Клипті де болсын, халыққа өтімді бола ма, өтімсіз бола ма, ол дегенменен жігіттер орындағаннан кейін барып, мысалы мен продюсермін, мысалы мына әнді жазыңдар, осыған клип түсіресіңдер болды деп айтасам, ол енді менікі дұрыс емес деп ойлаймын. Неге десеңіз, ол біріншіден мысалы ол менің қалауыммен жаздырғаннан кейін барып, ол халықтың көңілінен шықпай қалса, ертеңіне мысалы әншілерменен продюсердің ортасында түсініспеушілік содан пайда болады. Біз көбінесе жаңа бірге отырамыз, бесеуміз, мынау дұрыс болатын сияқты, халыққа мынау ән өтімді болатын сияқты. Мысалы кейбір әндер бар ғой, клиптің қажет етудің де керегі жоқ оған мысалы да, халыққа. Соның бәрін сондай бір ақылдасып бірге шешеміз. Әндер болсын, қай стильде болған дұрыс болады. Енді әртүрлі бағытта жұмыс істеуге болады ғой, мысалы қазіргі 15 жыл мен қазіргі ненің арасы әртүрлі халықтың сұранысы басқа қазір да. Бір уақыттар мысалы мен өзім ойымда енді бір кеңес уақытында жаңағы әншілер көбінесе қарап отырсаңыз, халық жаңағы әншілерден бір сабақ алып,
Роза апайларымыз бар болсын, Мақпал апайларымыз болсын, мысалы да қарап отырсаңыз да, Бибігүл Төлегенова апайларымыз болсын, сондай сондайларды қарап отырсаңыз да, ол кездегі мен қазіргі өнерде жүргендердің сәл бағыттары сәл басқалау сияқты. Халыққа не керек, осы халыққа ұнай ма, осы халыққа ұнайтын нәрсені істейік деген сияқты қарап отырсаңыз. Сіздің ойыңызша ол дұрыс па? Меніңше негізі сәл дұрыс емес сияқты. Біз енді халықтың алдында жүргеннен кейін барып, халық бізден жаңа тәлім тәрбие алу керек та. Сол үшін біз киіну болсын, айту ән манерасы болсын, сөзіне болсын, мәтін бәріне, мәтініне қарап халық бізден тәлім тәрбие алу керек. Мен өзім ойлаймын да, халыққа бойына керек қазір бидің әні ғой, тек қана тойдың ақшасы деп тойға ғана жығылып кетсе, біз тойдың әншісі болып қаламыз сол деңгейде да. Бірақ дегенмен өнер болғаннан кейін өнер тек қана осы Қазақстанның көлемінде ғана алып жүрмей, шетелдерге жеткізетін осы өсіп келе жатқан жастар ғой. Мысалы мен өзімнің ойым сол кеңінен тарап жаңағы дүние жүзінде қандай осы бағытта қандай жұмыс істеп жатыр, сол бағытта көбірек жұмыс істесе Қазақстанды өнерін шетелдерге дамытатын көрсететін жаңағы осы жастар ғой. Мен сол жағында ойланса деп ойлаймын да өзім. Ерғали мырза, енді қазіргі таңда фонограммамен көрермендерді алдай алмайсың. Қазіргі әншілердің көбісі фонограммаға жүгінеді. Жоқ, енді ол фонограмма дейсіз, фонограмманың бір екі жағы бар да, керек жағы бар, керек емес жағы бар. Мысалы, былай айтсам болады, телевизионный съемкілерге барасың мысалы да. Кішкене ғана осындай жерде жаңа өлең айтып тұрсаң, ол жерде жанды дауыстың былай түкке де керек жоқ қарап отырсаңыз. Телевизионный мысалы үлкен концерт беріп бастым, 10 жылдық, 15 жылдық болып жатады мысалы да. Халықтың сол жерде мен өзім көзім жеткені, әлі біздің халық жаңағы тірі дауысқа әлі оған толыққанды дайын емес екенін көрінді. Тірі дауысты беріп жатса, өзіңнің артында тұрған тірі дауыстағылардың бәрі качествоның бәрін бере алмайды да, жаңағы дауыстың бәрін де. Оны бере алмағаннан кейін барып жаңағы халық тамақ ауырттыр ма, дұрыс айта алмай жатыр ма деген сияқты кішкене пассивно отырады да. Фонограмманың жаңағы осы телевизионда болғаннан кейін барып жаңағыдай бір осы телевизияны түсіріп жатқаннан концерттерде бермей ақ қойған дұрыс қой деп ойлаймын мен өзімді. Оны әркім әр өзі шешеді. Мынандай заң шықса, тек қана әншілеріміз эстрададағы тек қана жанды дауыста ән айтсын деген, осындай жағдайда сіздің ойыңызша біздің эстрадада не болмақ, қаншалықты әсер етеді? Мен ойлаймын, бір соның ешқандай қиындығы жоқ. Адам деген барлығына үйренеді ғой. Әншілер болады жаңа көбінесе тірі дауыс айтатын жерде плюспен айта салайық дейді. Кейбір жерде мысалы өзімізде жаңағы халықта мысалы той жиынына шақырып жатса, мысалы былай айтсам болады, Музартты шақырса, мысалы Музарт ансамбліміз бар, осынша ақша бересің десе, біз енді ансамбль болғаннан кейін бәрі живой болу керек қой. Әрине. Ол аналар айтады, мысалы тойдың жиынның егесі, бізге ансамбльдің үшеуін келесіңдерші дейді да, өтшесін жақша білейік, бізге ананың керек жоқ. Ол мынауың сенің тірі дауыс, мынауың тірі дауыс емес, оған керек жоқ. Ол жерге әйтеуір Музарттың болғаны ғана керек болып тұр да, түсіндіңіз ба? Бірақ дегенмен енді тірі дауысты айтатын әншілер бізде көп негізі. Бірақ бұрысы біз қазақ болайық, кішкене еріншектеуіміз да, кішкене жеңілге фонограммаға үйреніп алғаннан кейін бар, и сонымен айта берейік. Енді оны біреу сен фонограммамен айтпа, тірі дауысты айт деп жатпаса, ол әншіге де бәрібір, мысалы қарап отырсаң, бәрібір ол тірі дауыспен айтты, не фонограммамен айттым, сол ақшасын береді деген сияқты. Сол жаңағы сүйемкі сол адамның өзіне байланысты. А кейбір бір-екі әншілерді білем, көбінесе жаңағы тойда болсын, микрофондарын алып алып жаңағы тірі дауысты айтып жатады. Олардікі дұрыс негізі. Ол дауыс деген күнделікті жаңағы спорт сияқты шыңдалып тамақты күтіп жүрген адамдарға ол соған дағды болып қалады. Күнделікті тұрғызып айт десең айта береді да. Егер үкіметтің артына тарапынан жаңағыдай тірі дауысты айту керек деп жатса, мен оған қосыламын. Оған үйренеді, халық та үйренеді, әншілер де үйренеді, бәрі үйренеді. Жігіттер тобы қаншалықты жиі жанды дауыста өнер көрсетеді өзін? Дәл қазіргі сәтте 50-50% деп айтсам болады. Неге десеңіз, бізге де тура сол жаңағы сұрақтың шеті бізге де тиеді. Біз көбінесе жаңағыдай барған жерлерде жаңағы той болсын, жиын болсын, концерт болсын, жаңағы бір жерде микрофон біреуі жоқ болып қояды, болып жатады, или болмаса жаңағы бізге тірі дауысты керегі де жоқ деп жатады. Сұрайтын жерлер бар, бізге фонограмма болмайды, бізге тек қана жанды дауыста бір күн бұрын ерте келесіңдер, дайындаласыңдар, сдача болады, өткізесіңдер деп правительственный концерттер болады жаңағы үкіметтің тарапынан. Ондай жерде әлбетте тірі дауысты айтасың. Ол деген енді біріншіден өзіміз үшін ғой, әнші болғаннан кейін бәріне дайын болу керек деп ойлаймын. Ал егер жеке әнші болсаң, онда жеңіл да, жеке әнші өзің бір микрофоныңды аласың, бүгін аласың да, қоясың да,
жүбой болса, жүбой айта бересің деген сияқты. Абыз 4 адам болғаннан кейін барып, басқа мысалы облыстарға барып қаласың. Жерде бір микрофон бар, микрофон жоқ. Біреу жұмыстаса, екіншісі істемейді, дауыс құртылады. Іші жаңғырық қылып тұрады, жаңдай бірсі еха болып мысалы. Ондай кездерде уже плюспен айтуға келеді. Ондай сондай жағдайлар болса әртүрлі. Қазіргі кезде тойаншылары соншалықты көп болып кетті, тойға шақырылатын. Қол жетімді, концерттерге сұраныс жоқ. Осындай пікірлер қалыптасып жатыр. Осы жайында өз ойыңызды білдіріп кетсеңіз. Енді мен өзім ойым пенде болғаннан кейін бар, қайбір әнші бірінші деңгейге қаржыны қояды. Енді ол ертең ары қарай өмір сүру үшін, басқа бір клип түсіру үшін барлығына қаржы кеп тіреледі ғой. Әкең болсын, шешең болсын, одан күнде сұрай бермейсің ғой жаңа. Мен клип түсірейін деп едім, үйтейін деп едім, әлі болмаса бір спонсорың болса деген сияқты, соны сұрай бермейсің. А бірақ дегенмен біздің эстрада, қазақ эстрадасы болсын, Қазақстанның эстрадасы болсын, тойға шықпайтын жоқ қой, бәрі шығады. Шықпаймын деген маған бетім айтсын, шықпаймын депті. Мен сіздерге ақшаға шыққандай ешкім шықпаймын, тек қана мен өзім үшін ғана өлең айтамын деген ондай әнші жоқ. Ол дегенін, ол сен мысалы жұмыс істеп жатқаннан кейін барып, сен сол әр адам жұмысының өзінің қаламақысын алу керек қой, ол дұрыс емес деп ойлаймын да. Сол себептен просто ол өлеңіңді айттың ба, еңбекақыңды алу керек. Енді қазір той біздің істеп жатырмыз ғой, той деген енді қазақтың қазынасы ғой, енді ол қалай шақырып жатса, қалай мен бармаймын деп айтасың. Отбасы бар, жанұясы бар деген сияқты, бала шағасы бар, оларды кім бағады? Әрине. Ол сол үшін мен айтамын, оның отырған ішінесі жоқ. Басқа мемлекеттер болсын, барлық жерде өз корпоратив болсын, анда болсын, барлығы бір көзінде ақшасын алып отыр, концертін береді, концерттен ақша түседі, қаржы түседі, соны алады деген сияқты. Бәрі қаржыға келіп тіреледі ғой. Иә. Ешкім мен тегін концерт беремін, әшейін Алланың разылығы үшін өмір бойы сөйтіп өтемін деп жатқан мен адамды көрмедім шын керек та. Бер, қайырымдылық концерттер бер, бір мәрте, екі мәрте бересің мысалы. Бірақ дегенмен бұрсы барлығын тегін деген ол дүние дұрыс емес деп ойлаймын. Ал енді концерттерге сұраныс жоқ деген оймен келісесіз бе өзіңіз? Концертті мен жігіттердің тобын өткізіп жатсам, енді мен өзім алдын ала мысалы сценаристермен ақылдасып, режиссерлермен ақылдасып, мысалы осы жерде қандай әншілерді қоссақ болады? Біздің мысалы рейтингімізге, біздің жаңағы қойып отқан планымызға, мақсатымызға келетін әншілерді қоямыз да, сонымен ғана атқарып шығамыз. Но бірақ дегенмен енді ол студенттер жаңағы Республика сарайында ондай концерт беру деген қазір енді оңай емес қой. Жылда беріп тұратын ол мысалы әркімнің жағдайы бола бермейді де. Ол екіншіден жылда бере берейін десең халықтан да ұят емес пе? Мысалы жылда концерт беріп жатырмыз, келіңдер дей бергенгер халықты өзі келіп сағынып келген сол дұрыс деп ойлаймын мен негізі. Бір үш жылда, екі жылда бір концерт берген солай дұрыс деп ойлаймын. Енді басқа облыстарға да барып қоюға болады концертті мысалы да. Біз енді облыстардың бәріне қойып жүрміз концертті, бірақ соңғы бір екі жылдың көлемінде қазір облыстарға қойып жатқан жоқпыз. Неге десеңіз, ол біріншіден тағы қаржыға келіп тіреледі да. Әрине. Қаржыға келіп тіреледі. Ол деген мысалы біз жаңағы төрт жігіт болғаннан кейін, мен болғаннан кейін барып, біз ол жерге жарнама береміз, алдын ала баратын, жеретін, тұратын жерлеріміз бар. Соны жаңағы концерттен түскен ақшаны екеуі сайма-сай кемейді да. Біздің қалай айтсам болады, біз өз өзімізді аппаратты етпейміз. Мысалы, ерден сіздерден шығатын шығын көбірек болып кетеді. Шығынымыз 1 миллион теңге болатын болса, концерттен табатынымыз 1 миллион 200 деп, мысалы, сонда 200 теңгеге бола барамыз да. Сол жағынан бізге жаңағы түсініспеншілік болып жатады, жаңағыдай бір неғып концерттер қоймайсыздар, келсеңіздер деп жатады да. Бірақ дегенменен енді болашақта халық үшін жаңа концертті барып қоясың ғой. Бірақ енді жыл сайын барып облыс-облыстар жаңа аралап, жаңа әндерімізді кеңінен насихаттайық десек, сондай бір жаңа кедергілер болып жатады. Райдер, яғни райдерға келіп тоқталайық. Мысалға Ақтауға шақырсақ сіздерді. Сіздер яғни маған айтасыздар, менің тобым үшін осы керек, осы керек, осы керек, осы керек. Және де мынандай қаражат керек. Сол жайында. Оған былай да негізі ол жеке әнші болса, мысалы қарап отсаңыз ол жеке әнші болса, көп нәрсені жаңағы сізден шақырып отқан адам сұрау оңай да. Неге десеңіз, мысалы ұшақпен ұшатын болсақ, мысалы біз эконом класспен ұшамыз. Мысалы жеке әншіні алсақ, мысалы Қайратты алсақ, Қайрат мысалы Төреғали болсын, мысалы ұшса, олар бизнес класспен ұшады.
неге ол олар бізден артық емес, ол үшін емес, ол берде бірсі менен сұрағанда мен де айта аламын да, бизнес класспен ұшамыз деп та. Бірақ енді үйтіп айтайын десең, анау бізден шақырып отқан адамға бірсі қиындау болды. Қиындау бір екіншіден бірсі ол бізге оны соншама мойнына қиындық салып болғанда дұрыс емес та. Ол самолеттің алдыңғы жағында отырдың не, артқы жағында отырдың не, оның ешқандай айырмашылығы жоқ былай қарасаң. Бірақ енді ол алдыңғы шетте отырған, ол да мысалы жаңағы статус үшін, өзінің жаңағы рейтингін көтеру үшін отыруға болады да, алдына жаңағы. Тек қана біз жаңағы бизнес класс бен ұшамыз деп нетіп айтуға болатын, бірақ дегенмен шақырып отқан адамды тойлау керек та. Әрине. Жаңына бірсі барған кезде де мысалы әртүрлі, мысалы бізді осындай машинамен күтіп алсын, осындай гостиница, біз осындай тамақ ішеміз, осындай тамақ біз ішпейміз деп үйтіп те айтуға болады мысалы да. Оны мысалы 100% халық істей алмайды оны. Одан да құрсын әншілер сөйтке салайын дейді да, сөйтіп ойлайды да. Сол үшін жаңа халық ол жерде, ол жерде халықпен санасу керек. Мен өзімнің ойым да мысалы да. Енді жаңағы қаражатымыз біздің енді алдыңғы сол жаңағы топтар жағымыз арт болсын, сондай бір алдыңғы неде жүрген топтардың солардың қаламақсындай аламыз. Неге десеңіз енді біз енді бір адам екі адам емес қой, біз енді 4 жігіт бар, менімен 5 жігіт бар деген сияқты. Осы артымызда тұрған жаңағы семьяларымыз, бала шағамыз бар, оның бәрі жаңағы біздің жаңағы топтың адамдары болып саналады ғой деген. Әрине. Сол үшін олар біздің арқамызда жаңдай бірсі ырзық несібесін алып атқаннан кейін барып біз осындай бір сума қоямыз. Ал енді ол деген бұл жерде қарап отсаңыз, бұл тек қана ақшаға келіп тіреп қойуға болмайды да. Енді тек қана ақша керек маған деп жатсаңыз, мысалы мен былай айтсам болар еді да, лақмақ адам емес қой, бірде екіні қоса аламыз деген сияқты. Жігіттерді мысалы бөлек-бөлек қылып, төртеуін төрт әнші қылып бөлек жіберсе мысалы да, әрқайсысынан мысалы 1-2 мыңнан алып отсаң, маған сол бүкіл гонорарын түскенін өзіме қалуға болады әрқайсысынан деп та. Біздің бірақ мақсатымыз бірінші өнер болғаннан кейін барып ақшаның артынан қуу емес. Халық бізді осы 4 жігітті танығаннан кейін бар, осы төртеуінің орындағанын жақсы көргеннен кейін бар, осы қалпымызда қалғымыз келеді біздің. Ол ақша деген ешкім бұл жете алмайды ғой, артынан қарап отырсаңыз да. Яғни сіз көңілге қарайсыз. Біз көңілге де қараймыз, жағдайға да қараймыз. Осы сұрақтарға да жалғастырып кетсек, Ресейдің, шетелдің әншілерімен салыстырған кезде біздің қазақтардың әншілерінде райдер яғни қатты дамымаған. Сол біздің менталитетке байланысты деп ойлайсыз ба? Жоқ, райдер дұрыс қой. Райдерді ол мысалы айтып отырмын, райдердің бәрін жаңағы оның бәрі бізде де дамығанда біз ол шетелменен, Ресейменен мысалы өз-өзімізді салыстырмаймыз. Біріншіден мысалы біздің қалай айтсам болады, біздің осы Қазақстанда тұратын елдің өзі аз да мысалы да. Бүкіл еліміз мысалы Қазақстан бір Москвада тұрады мысалы да, қарап отырсаңыз. Оларда мысалы Киркорд тасаңыз Алматыға келсе өзінің самолетімен ұшып келеді да. Артында самолеттің ішінде жаңа өзінің бишілері бар, жаңа операторлар, музыканттар бар, бәрі бірге келеді мысалы. Мысалы да олардың сұранысы да көпсінген барып. Ол мысалы сол Ресейдің өзінде мысалы да сол ақшаны бересе сонда да қала саласыз деген. Оларға бәрібір де Россияда қалып сол кешін бір жерде өткізгені ме или Қазақстанда келіп өткізгені ме, қарап отырсаңыз да. Сол үшін оларда бізден қарағанда статусы сәл биіктеу, әншілік дауыс жағынан емес, олардың мысалы жаңағы қаражат, райдерді мысалы соларға керек болғаннан кейін олар өздерінің алдын ала айтады да, бізге мынандай райдер керек, осындай микрофондар керек, бізге осындай дауыс керек, осындай бізге жарық керек, осындай бізге сахна керек деген сияқты да. Біздің бе? Ал енді бізде де ондайлар бар. Біз мысалы жаңағы оның бәрін сұрайтын болсақ, мысалы да, Қазақстанда осы жерде сұрайтын болсақ, бізді ертең шақырмай қоюы мүмкін. Құрсын олар шақырсаң, райды сұрайды, анау микрофонын сұрайды, мынандай жарық сұрайды, мына дауыс сұрайды, оның өзі 10 мың доллар болады. Өзіне 10 мың доллар бересің, оны шақырғаннан шақырмай қойғаны дұрыс дейді да. Ол жағы да бар, қарап отырсаңыз да. Сол үшін жаңа осы жерде біз халықпен санасамыз да. Халық мысалы біреулер айтып атады, мен жағдайым жоқ. Бір жағдай болсын, бір қуанышым болып отыр еді, кетіп кетсеңіздер қалай болады деп. Ондай кезде мысалы келесің, Алланың разылығы үшін барып көңілдерін көтеріп қайтайық деп. Сондай жағдайлар да болады мысалы да. Соның екі жағы бар, оның жаққа қарап отырсаңыз. Райдерді айтатын жер бар, айтпайтын жер бар. Егер мен Россиядан шақырып алсам мысалы да, мен Россияға айтар едім, маған райдер мынандай керек, мынандай дауыстар, мынандай жарқ, осындай маған сахна керек. Соның бәрін дайындап қойдырмыз, келеміз деп. Түсінген бар. Оны неге десеңіз, ояқтың мысалы бізден қарағанда жаңағы қаржылай несі оларды көтере алады, оларды, түсіндіңіз бе?
Мысалы мен Америкада шақырып атса, Америкаға маған қандай райдер келсе, маған райдердің керегі жоқ деп қоймаймын ғой Қазақстандағыдай. Ол әр жерде сұранысқа байланысты. Мен мысалы Шымкенттен мысалы да, или болмаса қаскелеңнен мысалы біреу өзінің жиынына шақырып атса, келіңдерші айналайын деп атса, райдерлер маған райдер керек, осыны маған жіберіңдер десе, өзінің байқыстың өзі райдердің жартысына жетпейді, жаңа істеп атқан жұмысымыз. Ол адамға қиыншылық саламыз да, сол жағында ойлаймыз біз мысалы. Яғни бұл біздің қазақтардың менталитеті деуге де болады. Менталитеті бір шетінен бұрысы жаңағы өзіміздің жаңағы жағдайымызға да қарауымыз керек қазақтарында. Ол тек қана мен әншімін, маған осындай тамақ бер, маған осындай машина бер деп оны қанаудың да керек жоқ та, онымен де санасу керек. Өнерде табысқа жету үшін, халықтың сүйіспеншілігіне ие болу үшін не қажет? Менің ойым біріншіден адам деген тоқтамастан жұмыс істеу керек. Ол 99% жаңағы жұмыстан тұрады, қалғаны жаңағы 1% жаңа бақ қой адамға келетін. Сонан кейін жаңағы халықтың алдына шығып алғаннан кейін сол адамдық қасиетті адам деген ұмытпау керек. Алдында кім болдың, қайдан келдің деген сияқты. Қаяқтан келдің, қайда барасың деген сияқты ол мағына ғой ол қарап отырсаңыз. Жаңағы мен жұлдыз болып кеттім, мен осындаймын демей. Халықпен қарапайым болу керек, халықпен санаса білу керек сияқты менің өзім ойымша. Әнші сымақтар көбейіп кетті деген оймен келесіз бе? Енді әнші сымақтар көбейіп кетті дегенге мен оған келсем, бірақ дегенмен халыққа сонда әнші сымақтар керек болса оған не деп айтасыз мысалы да? Олар ұнап жатса. Иә, халыққа ұнап жатса сонысымен мысалы да, енді шоу бизнес болғаннан кейін сол ғой енді. Мысалы да, мынау әншіден мынау әнші түкке тұрмайтын әнші да. Бірақ дегенмен мынаның жұмысы жүріп жатыр да. Оған не дейсіз ол? Ол Алла тағала сондай бақ беріп қойды, и соның халыққа сондай дүние керек болып тұр. Шоу бизнес болғаннан кейін. Мына бірақ мықты әнші, мынау мықты әнші болмаса да жұмысы жүріп жатыр. Оның екі жағы бар да. Иә. Бірақ дегенмен бірісі ол мен өзімнің ойым. Халыққа керек сол дүние болып жатқаннан кейін, уақытша дүние болғаннан кейін болсын, ол болу керек сондай. Ал енді Ғали мырза, өзіңізге бәсекелес бір продюсерді айта аласыз ба? Жоқ, бізде мықты-мықты продюсерлер көп қой. Жақсы продюсерлер көп. Мысалы, бәсекелес деп кімді есептейсіз өзіңізге? Мен ешкімді ішінде айтам бәсеке санамаймын біріншіден, бірақ барлық продюсерлермен қолымнан келгенше сәлем түзу болуға тырысамын. Егер жаңа біреу түзу болмай, басқа деп жатса, өзімнің мысалы немді беріп қоймаймын ғой ешкімге деген сияқты. Ол жағы да бар. Бірақ енді жақсы, мысалы, алуаның істеп жатқан жұмыстары маған ұнайды мысалы. Оны қарапайым, тыныш қана өзінің жұмысын істеп жатыр. Әншілер де өз деңгейінде, өз көлемінде жұмыстарын істеп, тыныш қана жұмыс істеп жатқан. Маған мысалы ұнайды істеп жатқан жұмыстары сол кісінің. Сіздің жанұяңызға келсек, өзіңіздің туып өскен жеріңізге келсек, балалық шағыңызға келсек, осы жайында қандай отбасынан шықтыңыз? Осы жайында бір кішкене болса да тоқталып кетсек. Мен өзі негізі оңтүстік Қазақстаннан, Түлкібас деген районнан, сол жерде Күмісбастау деген таудың етегінде бір ауыл бар. Сол жерде туып өскенмін. Біздің келесі ауыл Елтай деген ауыл болған, 3-4 километр. Сол жерге күнде жаяу барып, жаяу келіп, сол жерге 8-ші класс, 10-ші классқа шейін оқыдым я. 10-ші классқа шейін сол жерде бітірдім. Сонымен бір чемодан ұстап Алматыға келдік. Содан Құдайға шүкір, қазір Алматыдамыз. Содан бері нешеме жыл өтіп кетті. Қазіргі шақта бір балам, үш қызым бар. Негізі біз үлкен семьядан өзіммен тараған, менің 8 ағайындымыз. 7 ұл, бір қыз. Бір қарындасым бар, бір інім бар, қалғандары ағаларым. Үлкен семьядан деп отқаным сол. Сол жаңағы біріміздің киімімізді біріміз киіп әйтеуір өскен сайын сүйтіп өстік. Енді қазіргі кез басқа ғой, енді біз кеңес уақытында өмір сүрдік. Оған да шүкір, жаңағы ана ғасыр мен мына ғасырды ұлаштыра екеуін де көріп отырмыз. Сол ауыл жерден өстік, қарапайымдылығымыз сол шығар, жаңағы қолымыздан келгенше әйтеуір қарапайым болуға тырысамыз. Ата-анам бұл өмірден өсіп кетті. Қазір әкем де, шешем де, шешем бір 2 жыл бұрын өмірден озды. Жатқан жері жәннатта болсын деп Алладан тілек тілеп жүрміз. Қазір әйелім, әке шешесі тірі, сол кісілер қазір әке шеше ол жерде кетіп қояды дейді маған. Былай қарап тұрсақ, сіз жігіттер квартетіндегі әрбір жігітке екінші әкедей болып кеттіңіз.
Сол енді сол топтың ішіндегі жігіттердің біреуіне бауырыңыз тартып тұрады ғой, енді бір бүйрегі тартып тұрады, ерекше жақын тартып тұратын қай жігіт? Мен енді жігіттердің ешқайсысын бөліп жармайын. Неге десеңіз, ол ішінде жаңа Бағлан өзім туған інім болса да, мен ондай еш уақытта былай жігіттердің үшеуінен артығырақ қып санамаймын. Неге десеңіз, біздіңкі алдыңғы қатарға жаңа жұмысты қойғанбыз. Ауызбіршілікті қойғаннан кейін барып, ауызбіршілік деген бірінші, екінші очередке қойғаннан кейін барып, біз енді қалай мен оны, мысалы, Бағлан сен берер кел, сен арырақ отыр деп айтамын. Жоқ, енді мынандай бар ғой, әр ұстаздың өзінің дара шәкірті бар дейді. Енді бір болады ғой сонда. Мен енді шәкірт дегенде төртеуі біріншіні құрап тұр ғой. Содан кейін барып төртеуі де маған жақын біріншіден. Екіншіден жаңағы мен енді жаңағы Мырзахан десәл өзім еркелетіп, жаңа кейінірек кейіннен кейін барып, содан кейін жаңа іштерінде жастауы болғаннан кейін Мырзаханды қалжыңдап, анда-санда білесің не қылатын бар енді Мырзаханды кішкене өзіме тартып. Былай енді әрқайсысымен ақылдасқанда ақылдасатын нәрсетін бәрін бірге ақылдасамыз. Бірақ дегенмен жаңа арасында жаңа Мырзаханды Микош деп қалжыңдаймын, жаңа біраз Қоңыраттың жігіті, Қоңыраттың ішіндегі ең әдемісі бол деп. Кішкентай болғандықтан, иә? Иә, оны жаңа инстаграмға салып қойсам, кейбір жаңағы түсінбейді, қай жер әдемі мұны деп. Ол оның жүрегі әдемісі, түсінбейсіз деп жаңа қалжыңдай жатамыз ғой, біраз сондай жұмыстар жасап. Дұрыс. Ерғали Әбдірайымовтың арманы. Осы жайында айтып кетсеңіз, қандай арманыңыз бар? Енді армансыз адам болмайды ғой. Армансыз адам болмайды. Менің арманым қазіргі кезде Алланың әйтеуір көрсеткен жолменен жүрсек, біреудің біреуге жаманшылық істемесек, әйтеуір бәріміздің арманымыз сол жәннатта жолығу ғой. Мен ағайын туыстарым менен бүкіл мұсылмандар жәннатта жолықсақ деген арман сол қандай менде қазір. Ерғали мырза, енді студиямызға уақытыңызды бөліп келіп, өзіңіздің өміріңіздегі жігіттер квартетіндегі қызықты жаңалықтарымен бөліскеніңізге сізге көп-көп рахмет. Сіздерге рахмет. Сізге тек қана творчестволық табыстар тілейміз. Сіздің армандарыңыз орындалай берсін. Рахмет сізге үлкен. Сіздермен бірге болған Self-Made бағдарламасы және де мен Диана Ахметова. Келесі кездескенше аман сау болайық.